Сәлеметсіңдер ме балалар? 49-шы сабақты талқылаймыз. Сабақтың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Мәтінді түсініп оқы. Сабақтың о бастағы мағынасы тіпті басқаша. Араб тіліндегі сабақ сөзі таңертең деген мағынаны білдіреді. Оның ауыспалы екінші мағынасы таңертең келу. Оқудың көбіне ертеңгілікте басталатынын ескерсек, сабақ сөзінің таңертең оқуға келу мағынасын беретіндігін байқаймыз. Мәтінге ат қой. Мысалы, сабақ сөзінің шығу төркіні. Сабақ сөзінің мағынасы деп қойсақ болады. Мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастырып жаз. Бірінші сұрақ: сабақ сөзінің тура мағынасы нені білдіреді? Екінші сұрақ: сабақ сөзі қай тілден енген? Үшінші сұрақ: сабақ сөзінің ауыспалы мағынасы қандай? Жұмбақты шеш және оны көшіріп жаз. Антонимдердің астынсыз: мұртын сипап күн бойы, бетін сусыз жуады. Тысырды аңдып түн бойы, тышқанды көп қуады. Қарамен жазылған сөздерді сөз құрамына талдап тиісті белгімен белгіле. Міне, белгілеп жаздық. Енді антоним сөздер: күн бойы, түн бойы. Сөз құрамына талдау: сусыз, түбір, су, жұрнақсы. Сусыз, тышқанды, түбірі тышқан, жалғау ды, яғни табыс типтік жалғауы. Сонда тышқанды. Берілген тақырып пен тірек сөздерді оқы. Бұл мәтінде не туралы айтылуы мүмкін? Тақырып: кітаптар мұңы. Бізде берілген тірек сөздер: жыл соңы, мектеп кітапханасы, жыртылған кітап, сызылған кітапша, мұңдарын шағу, кітапханашы. Тақырып бойынша ой. Бұл мәтінде мектеп кітапханасындағы кітаптардың күтімсіз сақталуы, жыртылған, сызылған кітаптардың мұңын шағуы туралы айтылуы мүмкін. Шағын әңгіме: кітаптар мұңы. Жыл соңында мектеп кітапханасында үлкен тексеріс болды. Кітапханашы апай жыртылған кітаптар мен сызып тастаған кітапшаларды көріп қатты мұңайды. Кітаптар да өз мұңдарын шағып тұрғандай көрінді. Бізді оқушылар жақсы көретін еді. Неге бізді жыртып сызады? Кітапханашы барлық оқушыларға кітап күтіп ұстауды ескертіп, кітап білім кілті, оны құрметтеу керек деді. Содан бері балалар кітаптарды таза ұстап, ұқыппен қайтаруды үйренді. Сұраққа жауап: кітап, кітапша, кітапхана, кітапханашы сөздері қандай сөздер? Бұлар түбірлес сөздер, өйткені барлығының түбірі кітап. Балалар, тапсырма түсінікті болса, келесі жаттығуды орындайық. Берілген сөздердің түбірі мен қосымшасын ажыратып, кестедегі тиісті бағанға орналастыр. Бізге үлгіде кезекшіге сөзі берілген. Екінші сөз: достықты. Түбірі дос, тық, жұрнақ, ты, жалғау. Сөздік пен сөз түбір, дік, жұрнақ, пен, жалғау. Іскер, іс, түбірі кер, жұрнақ. Сыйлық, түбірі сый, лық, жұрнақ. Уақыты, уақыт, түбір, жалғау, ы. Сөздерді оқы. Бәрі түбірлес сөз бола ала ма? Тек түбірлес сөздерді теріп жаз. Әр сөздің түбірін тиісті белгімен белгіле. Бұл жерде түбірлес сөздер: бала, балақай, балақан, баламен, балалық. Сый, сыйлау, сыйлық, сыйлы. Ек, егін, егіндік, егінші, егінді. Барлығы түбірлес сөздер бола алады. Барлығының, яғни бірінші қатардағы түбір сөздер түбірі бала. Екінші қатардағы сый түбір сөз. Үшінші қатардағы түбір сөз ек. Осы жерде берілген сөздердің барлығын тиісті белгімен белгілеп шықтым. Міне осылай белгілеуге болады. Тапсырмалар түсінікті болса, сау болыңдар. Келесі видеоларды көру үшін менің каналыма тіркелуді ұмытпаңдар.